لا يتخذ فراشا زائدا عن حاجته. Енді кез келген кішігірім үкімдердің барлығын беріп жатыр ғой, былай айтқанда. Әрмен қарай былай жалғастырып жатыр. Көрпе алуға болмайды дейді. Өзінің қажеттілігінен артық көрпе алуға болмайды. Не деген сөз? Үйде көрпе төсек деген нәрсе бар ғой, сол көрпе төсекті көп қылып алып қойып болмайды дейді. Неге? ولا يتخذ من الفروش فوق ثلاثة. Көрпе төсек үшеу болу керек дейді. Үшеуден көп болмайды дейді. Жақсы ма? Енді фирашун лаху бір төсек өзіне дейді. Ва фирашун лаха бір төсек әйеліне дейді. Ва фирашун лиддайф бір төсек қонаққа дейді. Жақсы ма? Демек бұл үш төсектен артығы болмайды деп жатыр. Закара фил хадис анна раби'ал шайтан. Хадисте былай деп келді дейді. Төртінші төсек шайтандікі дейді. Егер төсек артық төсек болған болса, онда ол төртіншісі кімдікі деген? Шайтандікі деген хадис келген екен. Жақсы ма? Енді бұл әрине бұл хадистер асылы болмауы мүмкін, бұл мауду хадистер, жалған хадис, Аллаху алам. Бұл жерде тек ысырап болып, бостан-бос тұра беретін болса мағынасында. Әйтпесе, тағы да қонақ кеп қалады-ау, немесе бала шағам көп десеңіз, бұда ешқандай проблема жоқ. Жақсы? Өйткені ла яхфа алейка аннал мурада. Саған жасырын емес дейді. Расындағы мақсат аннаху ла яттахизу фирашан заидан. Расындағы көп көрпе төсек алмасын, үш төсек жеткілікті деп айтудағы мақсат дейді. Лианнаху исрафун. Өйткені ысырап деп жатыр. Ысырапқа жол беру деп жатыр. Көп төсектерді алып қой, ысырап екен дейді. Ва хуа мин фи'ли шайтан. Ал ысырап кімнің амалынан? Шайтанның амалынан деп жатыр, машалла. Фалейса фихи ман'ун ани заиди. Ешқандай проблем жоқ негізінде, тыйым жоқ. Неде? Ани заиди минал вахид. Біреуден көп алып қою, екеу, үшеу, төртеу, бесеу алып қойға болады. Лиддайф. Қонақ үшін. Иза ихтажа илейхи ал-мадайф. Егер оған қонақ мұқтаж болатын болса, ликасрати дифан, қонақ көп болғандығынан.